Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін бізде өте маңызды, өте күрделі стереометрияның фигурасы ол пирамида. Өте көп кездесетін есептер осы пирамидаға байланысты болып келеді. Енді жалпы пирамиданың есептерін түсіну үшін бізге былайша айтқанда планиметрияны жақсы білу керек. Яғни тік бұрышты, үш бұрыштың қасиеттерін жақсы білу керек. Енді қараңыздар, пирамиданың әр түрлі түрлері бар. Ол неге байланысты? Ол табанына байланысты болады. Бізде үш бұрышты пирамида десе, онда табанда не жатыр деген сөз? Мысалы, мынау бірінші пирамидамыз бізде үш бұрыштан құралған. Көріп тұрсыздар. Егер табанында дұрыс үш бұрыш жататын болса, енді өте көп есептер бізде немен келеді? Дұрыс үш бұрышты деп келеді. Дұрыс үш бұрышты пирамида деген сөз, оның табанында дұрыс үш бұрыш жатыр деген сөз. Түсінікті ғой, яғни үстінен қарағанда мен қарасаңыздар, бұл тең қабырғалы үш бұрыш. Енді егер төрт бұрышты десе, онда табанында төрт бұрыш жатыр деген сөз. Ал егер оның қандай екенін айтатын болса, ол есептерде міндетті түрде айтылады. Мысалы, табанда параллелограмм жатыр, табанда ромб жатыр, табанда квадрат жатыр деген сөз. Ал егер дұрыс төрт бұрышты деп айтатын болса, табанда квадрат жатыр деген сөз. Бізде ондай есептер өте көп кездеседі. Дұрыс төрт бұрышты пирамида мен дұрыс үш бұрышты пирамида дегеніміз мына алғашқы екеу. Енді әрине бізде қиық пирамида деген деп кездеседі. Қиық пирамида дегеніміз табанына мына параллель жазықтықпен былайына қиып алып тастаған кезде бізде мынаны міне қиық пирамида деп айтады. Енді пирамиданың қандай элементтері бар? Пирамидада бізде не бар екен? Бүйір қыры бар екен. Міне қараңыздар, мынау бізде бүйір қыры деп аталады. Міне бүйір қыры үш бұрышты пирамида болатын болса, ода үшеуі болады, төрт бұрышты пирамида болатын болса, төртеуі болады деген сияқты. Әртүрлі солай кете береді. Апофема деген бар. Апофема дегеніміз не? Ол мынау бүйір жағына жүргізілген биіктік. Яғни қараңыздар, бізде пирамидада не болады? Табаны болады, сосын бүйір жақтары болады. Бүйір жақтары ол әрқашан не болады? Бізде пирамидада үш бұрыштар болады. Көрдіңіздер ма? Ал қиық пирамида болса, қиық пирамиданың барлық бүйір жақтары әрқашан да не болады? Трапеция болады. Енді қараңыздар, бізде үш бұрыш міне, көріп тұрсыздар. Міне, мынау үш бұрыш, үш бұрыш, барлық жағы үш бұрыш. Осы үш бұрыштың биіктігі, міне қызыл түспен көрсетіліп тұрған, ол осы үш бұрыштың биіктігін апофема деп айтады пирамидада. Және әрине ол ең маңызды керек нәрсе ол бізде биіктік деп аталады. Ол мына төбесінен табанына жүргізілген перпендикулярды айтамыз. Міне ол биіктік деп аталады. Мінекей барлық пирамидада бізде биіктік болады, бүйір қыры болады, иә, апофема барлығында болады. Жалпы осы міне бұл енді жалпы кішігірім былайша айтқанда пирамиданың не екеніне түсінік беріп жатырмыз. Енді біз пирамиданың есептерін өзіне келеміз. Жалпы пирамидада қандай формулалар бар, иә? Формулалардың түрі өте көп. Неге? Өйткені бізде пирамиданың айттық түрлері бар, әр түрлі түрлері бар. Сол әр түріне байланысты өзінің формуласы шығып отырады. Енді әрине біз оның бәрін жазып отырып керек емес, біз түсініп алсақ болды. Қараңыздар, ең бірінші пирамиданың элементтерімен түсінейік, танысайық. Мына жаңа айттық, мынау бізде үш бүйір қыры болады пирамидада, үш бұрышты болатын болса. Егер ары қарай мынау не, 3/1 эстабан деген ол пирамиданың биіктік көлемі. Кез келген пирамиданың, яғни қиық пирамидадан бөлек, үш бұрышты болсын, төрт бұрышты болсын, барлығын эстабан h алдында не болады екен? 3/1 болады екен. 3/1 эстабан h ол пирамиданың көлемі. Енді бізде апофема дегенді айттық, міне жасыл түстегі ол бізде мынау бүйір жағының, бүйір жағындағы үш бұрыштың биіктігі. Сосын бізде табан деген, табаны, яғни ол бізде үш бұрыш болуы мүмкін, төрт бұрыш болуы мүмкін, ол әртүрлі. Енді бізде не болады? Бізде енді мынандай сөздер көп кездеседі. Табандағы екі жақты бұрыш, бүйір қырындағы екі жақты бұрыш, төбесіндегі жазық бұрыш деген сияқты сөздер өте көп кездеседі. Енді ол нәрсе не? Жақсылап қараңыздар. Табанындағы екі жақты бұрыш деген ол, есте сақтаймыз, ол мына апофема мен мына табанының биіктігін алсақ болады, немесе мынау FO деп алсақ та болады, разница жоқ. Табанындағы үш бұрыштың биіктігі мен бүйір жағының апофеманың, то есть арасындағы бұрышты табанындағы екі жақты бұрыш деп айтады, есте сақтаймыз. Келесі,
Бүйір қырындағы екі жақты бұрыш деп келеді. Ол өте сирек кездеседі, ол өте күрделі есептер болып келеді көбіне. Бүйір қырында деген сөз, біз мына бүйір қырына қарай екі биіктік жүргіземіз. Мысалы, C деген төбесінен G, CG деген биіктік жүргіземіз. A деген төбеден AG деген биіктік жүргіземіз. Сонда осы екі биіктіктің арасындағы бұрыш бізде там бүйір қырындағы екі жақты бұрышты береді. Бұндай есептер әрине көп кездесе бермейді. Төбесіндегі жазық бұрыш өте көп кездеседі. Бұл кәдімгі мына бүйір жағының төбесіндегі бұрыш. Бүйір жағындағы үш бұрыш бар ғой, CDB деген бізде. Соның төбесіндегі бұрышты айтады. Соны жазық бұрыш деп айтады, төбесіндегі жазық бұрыш. Одан кейін бізде көп есепте өте көп келеді. Бүйір қыры мен табандағы арасындағы бұрыш дейді. Яғни бүйір қыры мен табаны арасындағы бұрыш деген, міне DB деген кесінді бүйір қыры и табандағы жаңа биіктік бар ғой, FB деген. Вот сол екеуінің арасындағы бұрыш, яғни мына бұрыш міне, фи бұрышы, бүйір қыры мен табанның арасындағы бұрышты көрсетеді деген. Мінекей осы элементтерді бізге есте сақтау керек. Енді мына бір бірінші және екінші екі теорема, ол өте маңызды теоремалар. Бұны қазір оқып қажет емес. Бұны біз есеппен түсіндіретін боламыз. Соңына қарай бұл екеуі есеп мысал ретінде түсіндіріледі. Не екені. Енді қараңыздар, бізде пирамидаға не істеуге болады? Сырттай шар сызуға болады, и іштей де шар сызуға болады. Міне, іштей шар сызған кезде мына бір үш бұрышты қолданамыз, сырттай сызғанда мына бір үш бұрышты қолданамыз. Енді оның барлығына біз не істейміз? Жеке-жеке есептермен тоқталамыз. Бұл жалпы бізде не екен? Формулалар, иә? Элементтерін көрсету. Мысалы қараңыздар, дұрыс 4 бұрышты қиық пирамида дегеніміз не? Дұрыс 3 бұрышты қиық пирамида дегеніміз не? Оның көлемін қалай табады? Оның барлығы міне мына жерде формуласының барлығы көрсетілген. Әрине, бұның барлығына біз міндетті түрде есеппен тоқталатын боламыз, міндетті түрде. Сонымен ондай болса, бірден есептерге кірсек. Пирамиданың ең алғашқы сабағының нелері, мысалдары, есептері. Кет. Дұрыс үш бұрышты пирамиданың бүйір қыры дейді. Енді қараңыздар, мынау бізде пирамида. Бүйір қыры дегеніміз мыналарды айтамыз дедік. Мына 6 6 6. Барлығы бірдей болады. Табанына 30 градус бұрыш жасап көлбеген деген кезде біз не істейміз дедік? Мына бүйір қырын, мына центр бар ғой, табанның центрі, сонымен қоса саламыз мына. Сол кезде мына екі кесіндінің арасындағы бұрыш, яғни мына жер бізде қанша екен? 30 градусқа тең болады екен. Так, немесе оны қазір сызба түрінде де көрсетсек болады, қай жер екенін қараңыздар. Қазір мен сызбадан оны сіздерге көрсетемін. Міне қараңыздар, міне, мынау бізде бірінші есептің сызбасы. Мынау бізде пирамида, міне, биіктігі, міне көрдіңіздер ме? Мынау бізде бүйір қыры дедік, міне. Бүйір қырының табан жазықтығы мен арасындағы жасайтын бұрыш негізі ол былайынан қараған кезде көрінеді, міне. Қараңыздар, мен былайынан қойсам, міне. Мына бүйір қыры, міне, табан жазықтығы мен міне жазықтықты біз түзу қылып жібердік, арасындағы бұрыш көрсетсек, ол мынау болады. Ал ол сызбада қалай көрінеді? Ол әрине мына мен мынаның арасын алып қояды көп оқушылар. Міне, мына мен мынаның арасын алып қояды. Жоқ, ол мына жер мен мынаның арасындағы бұрыш. Ал былай қараған кезде, міне былай қараған кезде ол чётко көрінеді ол бұрыш. Көрдіңіздер ме? Міне осы жерді бізде бүйір қыры мен табан жазықтығының арасындағы бұрыш деп айтады. Ол сызбада мінекей әп-әдемі көрініп тұр. Енді бізге не істеу керек? Пирамиданың көлемін табу керек. Пирамиданың көлемінің формуласына келетін болсақ, ол қандай еді? Пирамиданың көлемі ол 3-тен 1 S табан H еді. Алып кеттік. Бізде биіктік қазір шығады. Қараңыздар, мынау бізде биіктік болған екен 90 градус болады міндетті түрде. 30 градусқа қарсылықтың катет гипотенузаның жартысына тең, ол бізде 3-ке тең. Яғни біздің биіктігіміз қазір шықты. Ал енді табанның ауданына келуіміз керек. Енді қараңыздар, өте маңызды. Өте көп есептер осы үш бұрыш арқылы шығарылады. Мынау бізде 6 болса, мынау 3 болса, онда біз Пифагор арқылы мынаның 3 түбір асты 3 екенін оп-оңай тауып аламыз. Барлығымыз білеміз оның нәрсені. Иә? 6-ның квадратынан 3-тің квадратына азайтып, мынаны тауып алдық. Ал енді мен қазір әріппен белгілесейін, белгілейін мынаны түсініктірек болу үшін. Қараңыздар. АО деген, егер бізге дұрыс үш бұрышты пирамида келетін болса, АО дегеніміз ол не болады? Әр қашанда сырттай сызылған шеңбердің радиусы болады. Дұрыс үш бұрышқа сырттай сызылған шеңбердің радиусы болады. Ал ол бізде формула бойынша неге тең? А бөлінген түбір асты 3-ке тең.
Яғни бізде сырттай сылған шеңбердің радиусы қазір міне 3 бұрас түш екенін тауып алдық Пифагормен. Сонда бізде 3 бұрыш не болады екен? Яғни мына қабырғасы, табанының қабырғасы 9-ға тең болады екен. Көрдіңіздер ме? Мынау 9, мынау 9 болды, яғни барлығы 9. Енді табанның ауданын табуға болады. Сонда пирамиданың көлемі тең болады 3-тен 1 көбейтілген табанның ауданын қалай табамыз? Дұрыс 3 бұрыштың ауданның формасы а квадрат түбірас 3 бөлінген 4, яғни а квадрат түбірас 3 бөлінген 4. Мынау кетті не? Табанның ауданы. Көбейтілген биіктік бізде қанша болды? Биіктік 3-ке тең болды. Сонымен 3 пен 3 қысқарып кетеді. Бұл жерде есептің жауабы 81 түбірас 3 бөлінген 4 шығады екен. Мінекей жауабы Е нұсқасында.